بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيركم في هذا المكان بارك الله بشهد عبو عمرشا نخلي خطة المتالية إن شاء الله تعالية رابو بزمان خمسة نرمز مقتوس لرمز مقياس ولرمز مصحة من إيش سائلنا داخل بايلادا ربيع الأول والمرمضة جيزنا كيلي قواش غلمنا لي رحمن بولارك سينش بولارك كليان في غنبر محمد عليه السلام صلوات شريفلرimiz umurlarimizdan to'xtovsiz shukran hayr tilaklarimiz va salovatlarimiz bo'lsa hamda erishsa edi. Boshlig'imizni deb qardoshlar mana shu jumo kunlari bilan bayram kunlari bilan tabrik etaman. Hamda inshaalloh taqdir qilgan ibodatlarimizni tilagan tilaklarimizni qabul qilsaydi degan duoni so'rayman. Qo'lam. Birinchi meni endi o'rishga sizlab ketarman. Ondan so'ng inshaalloh ona tilimizda, tuvon tilimizda biz davom etamiz. Тема сегодняшней пятничной проповеди это приурочена к Маулиду, к рождению пророка Мухаммада, алейхиссалям. Пророк наш Мухаммад, алейхиссалям, появился в этот мир по милости Аллаха 12 числа месяца Рабиуль-Ауля 571 или 70-го, есть такое мнение, года по Григорианскому летоисчислению. О его пришествии было упомянуто в небесных книгах, Таврате, Инджиле, Забуре и со всеми пророками, которые были до пророка нашего Мухаммада, алейхиссалям, Всевышний заключил договор с их общиной, что когда появится последний пророк Мухаммада, алейхиссалям, чтобы они уверовали в него и оказали ему всяческую помощь. Поэтому все человечество ждало, когда же появится этот пророк. Иудеи, христианские священники знали его признаки, качества. И когда в одну из ночи появилась новая звезда, они поняли, что сбылось предсказанное священным писанием, и Всевышний исполнил свое обещание. В ту ночь, когда пророк, алейхиссалям, родился, были несколько, так скажем, вещей, которые человеческий разум не мог понять. Идолы, которые стояли около Каабы, говорится в предании, что они упали у зороастрийцев, горел в течение тысячи лет. Огонь, который не погасал, он погас. Озеро Сава, которому поклонялись неверующие, высохло. С той ночи жрецам прекратили свести с небес. Стены персидского дворца Шаха Кисра треснули. Было множество таких вещей. И пророк, алейхиссалям, родился по преданиям в год слона Анфиль, в том год, когда правитель Йемена Абраха собрал войско и хотел разрушить священную Каабу, взяв с собой боевых слонов. Но Всевышний спас и Каабу, и тех людей, которые жили около Каабы, от его зла. Были вот такие вещи неординарные, скажем. В то же время Абу-Ляхаб, когда его рабыня Сувайда сообщила о рождении пророка нашего Мухаммада, алейхиссалям, он от этой радости освободил ее от рабства. И дядя пророка увидел сон, что в понедельник Абу-Ляхабу облегчается муки в аду из-за того, что он при своей жизни совершил такое благое дело. Хотелось сказать несколько наставлений, которые не касаются проповеди. Первое из них это что у нас? Это попрошайки, которые стоят на улице. Там бабушка одна уже, оказывается, раздает свои реквизиты с карточкой, с номером карточки. Есть женщина одна, которая одевается по-мусульмански сама на цыганку, то есть ислам не исповедует. Мы, конечно, должны помогать людям, независимо от их веры, но исходя из их положения, есть нуждаются они или нет. Всевышний Садаха подаяние в Коране возвеличивает и говорит, что оно равно тому, что одно семечко упало, а выросло целый колос, в нем 7 зерен, в каждом из них по 100 зерен, 7 колосьев.
Всевышний это возвеличивает, но мы должны понимать, уважаемые единоверцы, что мы должны давать людям, которые нуждаются, а не для того, чтобы люди, которые не хотят работать или получают какие-то другие средства к существованию, паразитировали на наши с вами заработанные имущества. Вот это большой вопрос. Поэтому, прежде чем подать тем людям, они приходят только по пятницам, которые около мечети. Многие из них перешли из мечети Марджани. Они там сначала просили на протяжении нескольких десятилетий. Прежде чем подать, подумайте, нуждается этот человек или нет. Вот, всех вас к этому призываем. Не говорим, не давайте, это ваше личное дело. Но если вы будете продолжать совершать это дело, те люди, которые не хотят работать, которые будут паразитировать на ваши деньги, будут собираться вокруг мечети. Большинство из них и намаз не читают, и шахаду не знают, кто к этому очень относится. Поэтому это примите во внимание. Не становитесь причиной того, что люди не будут работать, осуществлять разрешенный заработок. Тунеядство в исламе, как знаете, оно порицается. Иншалла. Енді татарша күшкен уақытта жұлайлар біз хүрметлі мәулет айлары пиғамбар айсайым дүниеге келген айлар Рабиул Ауал язының бірінші айы деп тәржіме етілген туған тілімізге һәм дә бұл уақиға мұғалімдердің айтуы бойынша 20 апрельда байбіреулер айтады 22 апрель 570 жылда яки 571 жылда бұл уақиға болған деп айтады. Пайғамбар алейхиссалам дүниеге келген бұл кештерде көп ғалиметтер, мұғжизалар болып кетті. Солардан бірісі көкте жаңа жұлдыз барлыққа келді. Хамда насара, яхуди руханилары, хамда башқалар ұшбу жұлдызына көріп, дүнияға яңа пайғамбар келген ме екен деп сұраша башладылар. Олар оны біле берді олдан деп. Шол уақытта Кәғбе іргесінде болған отлар алдын. Мың жылдар бойы сөнбейше жанып тұрған от, отқа табынушылардың бір мезгілде сөніп қойды. Сала есімді ұл бір мезгілде келіп қойды. Пайғамбар алейхиссалам туған күнін алып, енді жиндер көкілерден хабар ұрлап кетіре алмадылар. Бүгінгі сәләр есе фәрішталар оларға оқылы ташылардан атып қолып жебере башлағандар. Фарсы падишахының сарайлары шатнап кетті, хамда бірнешелері ишілді деген хабарлар бар. Пайғамбар алейхиссалам туған жылының Йемен патшасы Абрахам филер деп аталау Кәғбәтулланы жемірер үшін филлер білен, ғәскәр білен келген еді, әмі ләкен қалет болды, Аллах тәғәлә өзінің бүркін сақлап қалды. Абраха есен проказа ауыру білен ауырып кетіп, иеліне қайтқан уақытында хәләп болды, Аллах тәғәліні шулай қол етті. Хәмді Пайғамбар Мұхаммад алейхиссәләмге есім қошты, оның бабасы Абдул Муталиб. Пайғамбарымыздың есімін Иса Аллаһ Тағаланың көңіліне салды. Ғарәпләрді ол халықта Әліп Мұхаммәд деген есім таралмаған еді, жоқ еді. Мұхаммәд деген есім ең көп мақтала тұрған, тілге алына тұрған, больше всех восхваляемый деп тәржіме етілді. Пайғамбарымыздың алейхиссәләмнің бабасы Абдул Муталиб қолға алып, Мәшид Харамға келіп, Кәғбәтулла тирәсінде бұл баланың есімі Мұхаммәд болады деп иғлан етіп, Кәғбә тирәсінде тауаф қылып қойды Аллаһ Тәғәлә шатлық безіне. Хәмде пайғамбарымыздан сұрағандар не үшін сен душәмбі күні, понедельник күні ораза тұтасың деп, пайғамбарымыз алейхиссәләм айтты, бұл күні мен дүнияға келдім. Хәмде бұл күні душәмбі күні маған пайғамбарлык вазифасы йөкләнелде. Менә шул ике олы вакыйганы хөрмәт изәнен мин ураза тотам дип, атна киш ни өчен ураза тотасың дигән сорауга, бу көндә гамәлләр Аллаһ Тәгалә хузурына күтәрелә, минем гамәлләрем уразалы халатымда күтәрелсен
деп тілем, шуна күле оразалықтан деген пейғамбарымыз алейхиссалям. Көп күне бәхәсілер тула, бұл мәуліт күндер оздырған мы, оздырмасқан мы, қоршы фикірлер де бар, еге деген фикірлер де бар, ирами деген, кескен қырпына кескен келе тұрған фикірлер де бар. Біз Иса жәмәғат Құранда айтылғанша орта жолдан барсақ хайыр керек. Егер пейғамбар алейхиссалям өзі сау сәлемет болған уақытында, ол вафат болғаш сахабелер де, табиғилер уақытында да мәулетіні бейлен боларақ пейғамбарымыздың дүниеге келуі күндеріні бірсе де ұздырмаған. Біз мұны білен келішеміз, маған бір нейде қашылық жоқ. Шолық вақытта бүгінгі күні вазғиетке қарасағыз, бүгінгі күні Мұхаммед пейғамбар деген шәхісіні ауылда мәлкелер бір, неше берген, қайын келген, нейде аны вазифасы болған, аны біздің туғандарымыз көбісі де білмейді. Шолай бі. Міне шуға көре бұл айдан бізге бір себеп бола дүниядан айырылып, міне бұл мәуліт айы, мәуліт қаріп, шамашылмай, әнерсені омата. Туғы деген сөз кім туған, нендей кіші туған, нендей сифатлар болған, міне бұл айда мұны болса да, оны бір зор себеп етіп, кішілеріні езгілікке, яқшылыққа иетірге, пейғамбарымыздың тоныптырға, оны түшіндірге себеплерден бірсі болса, енді біз мұны еш ексіз кері бақпайық. Міне бұл бек зор себеп. Міне шынды есіме түшті бір қызықай бір. Біз көбі біз совет шырын бай бір кіші сөйіп отыра. Міне мен кішкене болған уақытта мәулетіні ұздыралар еді. Зор дәвәлі мәулет ашыларына ерейлер еді. Намаз оқымаған, ораза тұтмаған бәрдейлер. Біздің совет шырындағы кешілеріміз олар мәулетке ықтибар бергендер кешілді. Мәне шуға айттыры. Пиғамбәрі бізіне еске алу, салаватлар айту, бір-бірімен аралашу, хайырды қақылашу. Бұл сәбәп болса, ол еш ексіз хайырлы, белгілі аны мәулет айын мақсус етіп. Құтығына бәк едіріс төгілдір, әмі біздің заманда, біздің вазғиятта, ол бір мүмкіншілік кішілеріні динге шақырырға үндерге. Енді кімде-кім қарыша екен рәхим етіп, пейғамбар алейхиссалям туған күнінде ораза тұтқан, ораза тұтырға бір кіші қимай, күндіз ораза тұтамыз дүйсенбі күндерінде. Бүтін кіші ерікті, енді күндізлерін ораза тұтып, мәуліт күндерінде яки айларында жиылып, біз пейғамбар алейхиссаламға салаватлар айтсақ, оның хақында сөйлесек, дұғалар қылсақ, бұл да дейін бізді қаршылықлы, екенді қайырсіз әмел деп танылмай. Чүнкі көп нәрсені инсан деген сөз біздің Аллах тілі Құран кәрімде алғы, инсан ол кім, ол ұната тұрған зат. Бүтін бізге ұмыту қас. Шуға көре қатты пейғамбарымызға қалған көп міне тарихларыны, уақиғаларыны, анда қатнашқан кішілеріні ұнытып жібереміз. Ұнытамыз, бүтін бізге қас. Міне бұл айда әзімі көп мұ ұнытқан нәрселеріне қабатлар етсек, бұл иншалла зиянлы да болмаз. Шуға көре қырт кескен кескен үшін қарарға керек бұл әмел дене қайырлы иғынты ясымы, яки қайырсыз иғынты ясымы. Не келесі? Келесі яңа ел дейін бізде жоқ. Шуғай біреу язған екмешін, жол көтересінде талап қылу дейін бізде жоқ. Асыл шуғай келешеріміз. Шыршы бойында талап қылу дейіні бізде жоқ. Кәғбәтулла келесінде талап қылу бар. Инансон енді ұздармаймыз, белгілемейміз. Яғанына еллар башланды, айлар башланды деп ойлап қоямыз да, календарына көшіріп қоямыз. Яғанда есе зор уақиға Мұхаммед алейхиссалям дүниеге келген. Хәмді пейғамбарымыздың білесіз вазифасы башқа пейғамбарлар. Бір кішіге, бір ауылға, бір жерге келсе, бір кіші үшін күлінген ғафу. Пейғамбарымыздың алейхиссалям келген бүтін ғалемлер үшін қиямет күніне хәтлі бірден бірден Аллах қаршында ислам дейді. Мына шундай зор шәхіс, зор шәхіс келген жерлерге шундай зор шәхіснің туған күндерін әдем болмасы салаватлар білен, туған айларын, дұғалар білен, ғибадатлар білен арттырса, қаршы алса,
қанда ұзырса, дейін бір дамыға қолшы өттің өтіңші алды. Бар де қорға келек, мұның еғынтысы, мұның тәксілі, әңгенді қиберіп, қамда мұны әкілбезінің бауларымыз туар шулай беді. Бауларымыздың бұл вақытта енді туан күнлерін ұздырмаса да кіші, бар-бар бұл күнлеріні бұл балымтыды деп шоққанып қоя. Шулай ма, ек па? Көп вақытта шулай. Шуан көре пиғамбар ғалейсәлем, әлде пиғамбар дүниеге келген, шоқтанып қойса бұл күндеріне кем дегенде енді бекте қайырлы болады. Чөнки зор уақиға дүниеге пиғамбар келу, біз мұны алла бітірмейміз, әмме лекин қалада айтам, қай уақытларда 70 пиғамбар бір жолы болған, олар айырым шәһәрлерге, жерлерге келген пиғамбар ғалейсәлем шариғаты қиямет күні хәлдің иншалла, дом етешек. Білесіз, шафағат пиғамбарымызға қаз болып, Аллах тәғаладың қиямет башлансын деп, Мұхаммед пиғамбарымызға сұрарға қамлы болашын, иншалла. Шуан күнімді шынды зор вақиғаларды пиғамбарымызға берген зор неғметлерді іске түшіріп, бір-бірімізге туғанларымызға мәуліп айы деп, шынды шәхіс келген, іші шынды болған, есімі шынды болған деп, бір де болмаса, Мұхаммед пиғамбарының есімін өткеш салават айтырға керек туғаным қардашым десек де, бір де кем болмас. Бір де кем болмас. Башқа вақытларда бұға бәлке айту сәбәбі болмастыр. Мәуліт айында айтып қойсақ, әзмі құтының құлақларына кәрешет. Шуға көре, дин қайырлы ғамелеріні, қайырлы вақиғаларды дин қисаларына шықмаса, дініміз оны тілмейді. Хамда біз оларға бір қашанда барышмаймыз, иншаллах. Пиғамбарымыздың бір хадисін сізге еске түсіріп кетесім келем. Міне шейх біздің құрметті шейхі біз Селиб. Мен көзетем, шейх Селиб ярты сағат, бір сағат сұраулар бере. Шу уақытта берілген сұраулар көбісі мәңілесіз. Бұры шейтмішлі есті бұды қабы. Пиғамбар Мұхаммед алейхиссаламның бар хадисі сізге хәтлі болған үмметлер, қауымдар хәләп болдылар. Не үшін? Өз пиғамбарларына көп сұраулар беру сәбәпілі, хәмді өз пиғамбарларына қаршылықта, қатма қаршылықшы болу сәбәпілі. Поистине, живший дала сообщина погибли только потому, что задавали множество вопросов своим посланникам и не соглашались со своими пророками. Шуға көре жәмәғәт сұрауына берір үшін де әзмі көпіне біраз қиын керектір. Әуіл теге бұлай болса, тегіле болса деген сұрауларына бәлкі көп уақытта берге керек мейді. Шынке қашан болса, Аллах тәғәлі адыңна біле қашан бола. Мәңілесі сұраулардан шетлешіп, өз ғилімнәрі бізнімді көтерек. Бұл вақиға болғаш, келіп сұрып, мұна бұл вақиға болды. Мұның мәселесін шешіне дейм. Юқса, құрметлі кіші сілеттіргенше, әлі нендей керек мейлен сұраулар беріп, адың башын қатырып отырамыз да. Қалғаны уақытына да кіресіз, қалған кішілердің уақытларына да кіресіз. Хәм дәйінді көпіне қайырлы ғилімні ондан алмышы қаламыз, мәне шындай қорашта. И по-русски, скажем, несколько обращений. Во-первых, у нас много, поэтому прошу всех ряды сделать поплотнее. Иншаллах, чтобы другие могли тоже найти место, подумать о других. Еще одно обращение, которое является так что важным. Те из вас, кто спешит на работу и кто читает тасбих после фарза, первые ряды, пожалуйста, не занимайте, потому что вы спешите, вы уходите. Когда вы тасбих говорите, перед вами никто не ходит. А когда мы начинаем тасбих говорить, вы начинаете ходить перед людьми. Вот. Отвлекаете их внимание от намаза. Ну и, наверное, не всегда приятно, когда ты читаешь намаз или совершаешь мольбу, и у тебя обходит несколько людей. Поэтому, чтобы не нарушать права единоверцев на хушуво сосредоточение в намазе, кто из вас торопится или совершает после фарза, потом выходит, встает, вставайте в задние ряды, и шамба всем будет хорошо, и вы не притесните других, и другие не притеснят вас, иншаллах, по милости Аллаха. Пожалуйста, прошу соблюдать права друг друга. Все мы являемся братьями по вере, иншаллах. Альхамду лиллахи нахмаду ва настаину ва настагфируху ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайяати а'малина.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله واعلموا ان الله تعالى قد امرنا بامر بدا في بنفسه وثنى بملائكه قدسه وثلث بالمؤمنين من عالم جن وانس فقال قولا كريما ولم يزل خبيرا خبيرا عليما تعظيما لقدر نبينا وتفخيما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وامامنا محمد وعلى اله واصحابه واتباعه وازواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا ورضي الله سبحانه وتعالى عن سادات ديننا وأئمتنا بالحق وأمراء المسلمين الخلفاء الراشدين ذوي القدر العلي والفخر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله العظيم وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته فإن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين أما بعد خدمت لدين قردشلرم بزنب وانجا آي مولود آي وارا خمد سيكلي پیغمبر عليه السلام دنيا وكلغن آي وارنا بس خرمت يزنن يقن اتا بس خمد آوارنا آلي بس پیغمبر محمد عليه السلام دنيا وكلد برش غلملرية رحمت كشلق غلملرنا جن غلملرنا رحمت سينج بولارا Hamda aman ziyan zahmet getirgen kişilerge de bir kaşanda ağırlık, ziyan zahmet, hayırsızlıkını dilemedim. Peygamber aleyhisselam baritlik, ümmeti, ümmeti ve ümmeti, ümmetim, ümmetim diye bizim için bir şulab dağa kıldım. Hamda doğru yoldan yazgan şahısler Allah rahmeti bilen özleri bulması alardan sonra kilatırgan bunlar, babalar, anıqlar İslam dininde hayırlıkta bulsaydı deyip dağa da tilekte buldum. Biz de hürmet edin kardeşlerim, bağlarımızda kilesi bulunmalarımızda hayır duada tilekte bulsak idi. Peygamber Muhammed Aleyhisselam özünün sünnetini kaldırdı. Şuna göre bizge Peygamberimizin sünnetini ödev deyişli. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini ödemegen kişi günahlı bulmasa da ahiret durmuşlarında kıyamet gününde onun şefaatine layık bulmaz. Şuna göre sünnet deyip atılgan bütün hemeller tehirette bulsun, namazda bulsun. Kişilerden başkan münasebette mağmada olsun, başka yerde, ülkede olsun, biz hürmetli cemaat ağlarını ötergeye taşıyık, sünnetlerini kaldırmayık. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın tuğan günlerine geliyen vakitte Resulullah Aleyhisselam'dan sorup gittiler. Düşenbe günlerinde ne için sen oraza tutasın? Bu düşenbe gününde ben oraza tutam, çünkü bu günde ben tutam, dünyaya geldim. Hem bu düşenbe gününde peygamberlik vazifası miyana yüklenildi diyen haber bilgeç. Biz de hürmet edin kardeşlerimiz halden geliyen vakıttan her atnanın düşenbe günlerinde, atnakiş günlerinde oraza tutsak soğuklu, hayırlı, özümüz yavuk inşallah yakışı bular. وَقُلْ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُ اللّٰهِ الْغَفَّارَ لِي وَلَكُمْ اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ الْجَوَّابُ الْكَرِيمُ السَّمِيعُ الدُّعَاءُ الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا يدين نبي من بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع دينه وسار على هديه واشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير
واشهد ان سيدنا وحبيبنا وامامنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ورقبوه في السر والعلن واتبعوا امره واجتنبوا نهيه فقد قال الله تعالى وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما نهيتكم عنه فانتهوا وما امرتكم به فاتوا منه ما استطعتم فانما اهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على انبيائهم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات إنك يا ربنا قريب سميع مجيب الدعوات ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار عباد الله اتقوا الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة